Бүгінгі таңда ішкі істер органдары ардагерлері мен зейнеткерлердің балалары осы саланың әртүрлі құрылымдарында қызмет етуде. Полиция қызметкерлерінің әулеттерінде отан алдында адал қызмет ету дәстүрі ұрпақтан ұрпаққа жалғасып келеді. Соның бір дәлелі петропавлдық дүйсекендер отбасында да осы сабақтастық әлі күнге үзілген емес. Төл мерекелеріне орай тәртіп сақшылардың шаңырағына тілшілеріміз бас соқты. Бұл отбасы қазақстандық полиция күнін жыл сайын кең дастархан жайып қарсы алады. Отағасы Тыныштық Дүйсекен отставкадегі полиция старшинасы. Ол Қостанай облысы Наурызым аудандық ішкі істер бөлімінде 27 жыл бойы қызмет еткен. Бүгінде зейнеткердің балалары да әке жолын қуған тәртіп сақшылары. Қатардағы рядовой болып бастады. Постовой милиционер болып. Содан ГАИ-ге ауыстырды. Пенсияға шығардың алдында солдат дилахарандан пенсияға кетті. Менің үлесім қаншалықты болғаны, мен түкі олары тәртіпке үйреттім. Не тәртіпті болыңдар, милиционер болсаңдар, болмасаңдар тәртіпті болыңдар, үлкенді сыйлаңдар, өз жолдарыңды біліңдер. Соған өздері осылай менің жұмысымды көрді ме, өздері сол талпынып, оқу бітіргеннен кейін айта бастады. Дүйсекендер әулетінде 4 полиция бар. Солардың бірі старшинаның тұңғышы Сәуле Андагулова. Еңбек жолын әкесіне ұқсап, Наурызым аудандық ішкі істер бөлімінде бастаған ол, қазір Солтүстік Қазақстан облысы ішкі істер департаменті штабының басқарма бастығы. Кішкентай кезімде осы милиция қызметінде істегім келген, соны армандаған. Алдымыздағы әкеміз үлгі болып жүрді. Әрқашанда өте жауапкершілігі мол. 11 жыл сол тергеу саласында істедім. Облыстық тергеу басқармасының орынбасарының лауазымына дейін жеттім, полковник шынын алдым. Ақсақалдың ұлы Алмат Дүйсекенде тергеу саласына кездейсоқ келмеген. Ол бала күнінен ақ асқар таудай әкесіне еліктегенін айтады. Оның арнайы үлгідегі киімді кигеніне қызығып, мен де осындай тұлға боламын деген бала қиялмен өстім, дейді бүгінгі инспектор. Бала кезімнен әкемнің арнайы формасын ұнататынмын, жұмыс орнына баратынмын. Менде әкемнің қызықты қызметіне араласқым келеді. Әкемнің әріптестерінен Тыныштық Дүйсекен жақсы әрі адал қызметкер дегенді еститінмін. Сондықтан да болар, ержеткесін бірден ойланбастан осы салаға келдім. Заңдылықты қорғап, қылмыстың алдын алу аянбай тер төгіп жүрген тәртіп сақшыларының әулетінде осы сабақтастық жалғасын тауып келеді. Бүгінде ақсақал өз мамандығына немерелерін де баулуда. Ақбөпе Тәңірберген, Жолдасбек Ермұханов, Мунис. Редактор субтитров А.Семкин Корректор А.Егорова.